Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 308-ші, 7-ші сынып алгебра тамыры баспасы. Y-тен x ко функциясының графигін пайдаланып, x-тің мәндері берілген, y-ті табу керек. 2-сінде y-тің мәндері берілген, x-ті табу керек. Бізде мына берілген функция y-тен x ко функциясының графигі. Біріншісін шығарайық. X-тен 1,5 y-ті табуымыз керек. 1,5 дегеніміз 1 мен 2-нің дәл ортасы. Бізде клетканың сызығы бар. Бірлік кесінде 2 клеткаға тең екен. Осыдан бізде клетканың сызығы кеткен. X өсіне перпендикуляр, Y өсіне параллел. Мына жерлерде ол графикпен қиылысып тұр. Осы жерден біз Y өсіне перпендикуляр жүргіземіз. Біз енді жүргісік деп ойлайық ол. Мына жерден біз сызық жүргізсек түзу. Осы жерлерде қиылысады ол Y көсімен. Шамамен бұл 3,4-ке тең. Егер дәл шешімін тапқымыз келсе біз 1,5-ті функцияға апарып X-тің орнына қоямыз. 1,5-тің 3 дәрежесін есептейміз демек. Өйткені X көп. Көбейтіп көрейік, 1,5 өз өзіне 3 рет, 1,5 көбейтілген 1,5 көбейтілген 1,5 3,375 екен. 3,375 жоқ шамамен тапқанымызда дұрыс екен. Келесі бізде x-тен минус 1,5 y-ті табайық. Минус 1 мен минус 2-нің дәл ортасы, мұнда да клетканың сызығы кеткен. Бұл да мына жерлерде қиылысып тұр. Бұл да шамамен бізде минус 3,4-ке тең болып тұр. Және минус 1,5-тің кубы, егер дәл шешімін табатын болсақ, теріс сан кубы теріс сан болады. Және 1,5 3 дәрежеге шығарсақ, жаңа тапқанбыз 3,375 болады. Келесі x-тен минус 0,6 y-ті табуымыз керек. Минус 0,6 дегеніміз 0 мен минус 1-дің дәл ортасы 0,5 болса, содан сәл асыра аламыз. Мына жерлерде де ойлайық. 10 бөлікке бөліп 6 бөлігін алдым деген сөз. Перпендикуляр жүргізсек, мына жерде қиылысады ол графикпен. Және Y көсіне перпендикуляр жүргізсек, мына жерде бұл шамамен минус 0,2 болып тұр. Дәл шешім тапсақ 0,6-ны минус 0,6-ны 3 дәрежеге шығарайық. Және таңбасы минус болады, 0,6-ны өз-өзіне 3 рет көбейтеміз. Нөлбітін 1,216 екен. Және минус нөлбітін 1,216. Жоқ шамамен тапқанымызда келіп тұр. Келесі x-тен 0,16 y-ті табайық. 0,16 дегеніміз мына жерлерде. Перпендикуляр жүрсек, мына жерде қиылса, және y көсіне перпендикуляр жүрсек, бұнда да шамамен 0,2 және 0,6-ны 3 дәрежеге шығарсақ, дәл шешімін табу үшін 0,216 болады. Келесі екіншісі, y-тен минус 5 x-ті табуымыз керек. X-ті табайық. Минус 5 дегеніміз төмен жағында y көсінің бойынан. Мына жерде бізде перпендикуляр жүргіземіз y көсіне, x өсіне параллель. Мына жерден былай жүргізсек, клетканың сызығы бар, мына жерде ол қиылысып тұр. Және x өсіне біз перпендикуляр жүргіземіз, шамамен ол мына жерлерге келеді.
Мына жерде перпендикуляр жүргүздүк дейбиз. Шамамен бул бизде x 1.10 минус 1.7'ye тең болуп тур. Он тексеру үчүн 1.7'ni 3 дәрежеге чыгарсак 5'ке жуктаймыз, он тексерип көрө салайык. 1.7'ni өз-өзүн 3 ирет көбөйтүп көрөйүк. Шамамен минус 5'ке келип тур. Жок шамамен. Келеси бизде y тең 5. 5'ten келеткан сызыгы кеткен. Y көсүнө параллел болуп мына жерде кыйылсады. Остан перпендикуляр түшүрсөк. Bunda da 1.7'ye tең болуп тур жок шамамен. X тең жок шамамен 1.7. Тыңдагандарыңызга рахмет, сау болуңуздар.